Алматы облысы Қарасай аудандағы 178 балабақша жабылып қалудың алдында тұр. Өйткені облыстық білім басқармасы кәсіпкерлерге мемлекеттен берілген ақшаны қайтарыңдар деп талап қойған. Ал мектепке дейінгі мекеме меңгерушілері бұл шешіммен келіспейді. Егер қаражатты қайтарар болсақ, шығынға батамыз деп отыр. Балабақшаларға мемлекеттен берілген субсидия расымен негізі жұмсалған ба? Білім бөліміндегілер не дейді? Тараптарды әріптесім Диана Тұрлыбек тыңдап қайтты. Қарасай ауданының ұстаздары таңмен түгел жиналды. Ондағы 178 балабақша әкімшілігі былтыр мемлекеттен 500 миллион теңгеге жуық субсидия алған. Енді білім саласындағылар кәсіпкерлерден бұл қаражатты қайта-қайтаруды талап етуде. Себебі келісім шарт бойынша қателіктері кеткен. Ал кәсіпкерлер бұнымен келіспейді. Олар өздеріне бөлінген қаражатпен салық төлеген, жалақы берген. Егер қаражатты қайтарар болсақ, шығынға батамыз деп күйінеді. Некий бүгін етен балабақша жабыламыз деп отырмыз. 10 балабақшаның шешімі шығып қойған. Ақшаны 3 күннің ішінде қайтармаса сот орындаушысына өтетті. Тағы үстіне процент қосылайын деп тұр. Сонда біздің жағдайымыз қалай болады? Қазіргі кезде мемлекеттік балабақшалар 27-ші қаңтар айынан договорға отырған біз сияқты. Бірақ олардан талап етіп отырған жоқ, ақшаны қайтарып бер деп. Ал біз мына 178 садиктен талап етіп отыр. Соттан бірнеше сот решение шығарып қойған. Енді сол возврат денежных средств деп. Енді ол қатты қиналып отыр. Ал балабақша меңгерушілердің ісімен айналысып жүрген заңгер адам құқықтары өрескел бұзылып отыр дейді. Қазіргі таңда құқықтар бұзылып отыр, өрескел бұзылып отыр деп есептейміз. Ешқандай материалдық, процессуалдық нормаларды өрескел бұзып отыр. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 960 бабы 4-ші бөлігінде көрсетілген негіздерге қаралмай отыр. Басқа да нормаларға, басқа да заңдарға қарамай, көз жұмы бір жақты заңсыз негізсіз шешім шығарып отыр. Жалпы Қарасай ауданында 10 мемлекеттік 188 жекеменшік балабақша бар. Ондағы 11500-ге жуық балдырған жекеменшік бөбекжайға барады. Егер бұл мектепке дейінгі мекеме есігін жапса, ата-аналар балаларын айлап кезек күтіп, мемлекеттік балабақшаларға беруге мәжбүр. Мемлекеттік балабақшаларда кезек өте ұзақ. Ал мысалы біз тұрған ауылда мемлекеттік бірде-бір балабақша жоқ. Халық тығыз жайласқан. Біздің балабақшамыз жайласқан көшеде 3 жекеменшік балабақша бар. Егер олар жабылып қалса, біз ата-аналар мысалы жолдасымда, мен де жұмыстамыз, сол сияқты барлық ата-аналар, біздердің басқа бала қараушымыз жоқ, жеке нянка жалдап алуға жағдайымыз келмейді. Ал аудандық білім бөліміндегілер бұл тек заңмен шешілетін мәселе екендігін айтады. Бұл жерде азаматтық құқықтық қатынас болып есептеледі. Бұл жерде сот тәртібімен шешілетін мәселе. Сол себепті сотқа беріліп, сот қазіргі таңда шешімін қабылдады. Және де қазіргі таңда бірнеше балабақша апелляциялық шағым жасаған болатын, сол апелляциялық шағым қаралуда. Бірінші соттың шешімі бойынша апелляциялық шағым қаралып, оларға қанағаттандырудан бас тартылды. Және де келесі екінші шешім бойынша осы айдың 15-ші күнінде қаралатын болады. Бүгінде 10 балабақша мемлекеттен алған көмекті қайтаруға мәжбүр болған, ал қалған 168 бөбекжайдың тағдыры алдағы уақытта белгілі болмақ. Ал кәсіпкерлер мәселе шешілмесе, үкімет деңгейіне дейін көтермек ниетте. Диана Тұрлыбек, Ват Шишко, Информбюро, Алматы облысынан.